армысыздар, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Мадина Мұратбекқызы, сурда аудармада Дәурен Абдрасилов. Париж олимпиадасының күміш жүлдегері Демеу Жадраев туған жеріне табан тіреді. Төрт жылдықтың басты додасының екінші орын алған балуанға жерлестері зор қошемет көрсетті. Спортшыға автокөлікпен баспана кілтін табыстады. Қаржылай сыйлық тағы бар. Атымтай Жомарт азаматтар бапкерлеріне де темір тұлпарда мінгізді. Сонымен қатар Жадраев Жетісу облысының әкімі анасына сыйлаған Жаркенттегі баспанаға бас сұқты. Осынау қуанышты сәттерге тілшіміз Жарқын Нұрланұлы куә боп қайтты. Жаркент өңіріне жеткен Демеу Жадраев алдымен кіндік қаны тамған Шырал ауылына соқты. Атақты балуанды туып өскен үйінде ауылдастары көк туды желбіретіп қарсы алды. Үлкен қошемет танытып, құрмет көрсетті. Күміш жүлдегер құрметіне арналған негізгі шара Жаркент қаласындағы орталық алаңда өтті. Демеу Жадраевты көруге жеңісімен құттықтауға келгендердің қарасы қалың. Ол да түсінікті. Өйткені бұл медальді халқымыз 16 жыл бойы күтті. 2008 жылы Бейжің олимпиадасында Нұрбақ Теңізбай грек-рим күресінен ел қоржынына медаль салған еді. Міне ағасының жолын Демеу жалғады. Кіп-кішкентай Шырал дейтін ауылдан осылайша екі олимпиада жұлдызы шықты. Спортшылардың биік белестерді бағындырып жатқанына бұл жерде Панфилов ауданының балуандар деп айтуға болады. Ол бұрын союз кезінен бастап үлкен жарыстарда топ жарып келе жатқан, соның ізін жалғастырып біз де өттік. Бізден кейін Демеу бауырларымыз да осы ізді жалғастырып келе жатыр. Бұл жерде киелі топырақ деп айтам, өйткені қаншама мықты батыр бабаларымыз өткен, солардың қаны бар деп ойлаймын. Мына Демеу батырымыздың осындай үлкен ерлік жасауда батырлықтың, еңбекқорлықтың осындай жемісі деп түсінемін. Демеу Жадраевқа жерлестері темір тұлпар мінгізді. Кілтін социалистік еңбегері Күләш Айтжанова аналық ақ тілегін арнай отырып табыстады. Сонымен қатар спортшыға жергілікті кәсіпкерлер ақшалай сыйлық сыйлады. Тұрғындардың ықыласына бөлінген Демеу Жадраев Париж төріндегі белдесу кезінде қазақстандық жанкүйерлердің соның ішінде туған елінің ақ тілеуі өзіне күш бергенін айтып ризашылығын білдірді. Спортты жақсы көргеннен кейін неше түрлі қиыншылық болады, соның бәріне төзу керек, сол себептен сондай қиыншылықтар кездесті, соның бәріне төзгеннен кейін соның еңбегінің ақталғанын деп ойлаймын. Біріншіден Аллаға шүкір осындай нәтижеге жетіп жатқаныма, содан кейін бар осы халықтың қошеметі, қолдауы, маған ағайларымның маған берген кеңестері, маған берген пайдалы бағанағы тәжірибелері маған көмектесті, сондықтан осындай жоғары нәтижеге жеттім. Сол үшін алғысын білдіремін. Еңбегім ақталып жатқанына өз басым ризамын. Таңтып алуының алғашқы бапкері Жұмахан Тұрғанбеков пен жеке бапкері Боранбек Қоңыратовқа да автокөлік кілті табысталды. Олар шәкіртінің еңбек қорары табандылығын жоғары бағалайды. Бұл 20 жылғы тоқтаусыз еңбектің нәтижесі дейді. Әр тренердің де, әр спортшының да несі мақсаты олимпиадаға бағындыру. Әр қиыншылықтың артында жақсылық болады дейді. Бір есік жабылса, екінші есік ашылады дейді. Сондай осындай қағидамен, осындай немен ұстанып еңбек еттік, жұмыс істедік. Сондықтан еңбегімізге қарай, шынамымызға қарай Аллах тағала бізге осы олимпиада ойындарында болуға нәсіп етті. Демеу Жадраев Жаркент қаласындағы жаңа үйге бас сұқты. Бұл баспананы облыс әкімі Бейбіт Исабаев, балуанның анасы Күлипа Бижановаға батыр ұлды тәрбиелеп өсіргені үшін сыйға тартқан еді. Балуанның анасы осындай сәні мен сәулеті жарасқан үйде тұруға әбден лайық. Жақында көшіп келуді көздеп отыр. Қаттынады. Тура жолдың ортасы екен, арыда беріде төрт жолдың ортасы. Рахмет. Ең жарық бәрейбет. Бәрін дайындап кілеміне дейін алып өшуге дайындаған. Біздің баламыз арыда беріде жүрді, қиналған кезімізде болды. Қиналған кезімізде міне баламның мына орын алып жеңісімен келгеннен кейін көзге көрініп еліме халқыма көрініп жатқанына рахмет. Айта кетейік, Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Демеу Жадраев 2003-2007 жылдары Талдықорған қаласындағы дарынды балаларға арналған спорт интернатында оқыған. Бұған дейін ол халықаралық турнирлер мен әлем чемпионаттарының бірнеше мәрте жеңіс тұғырынан көрінген. Спортпен айналысып жүргеніне 20 жыл болған балуан Париж олимпиадасында грек-рим күресінен 77 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Ол екі дүркін әлем чемпионы қырғызстандық Ақжол Махмудовты ширек финалда қапы қалдырса, жартылай финалда әзербайжандық Санан Сүлейменовті сан соқтырды. Шешуші сәтте жапон балуаны Нао Кусакаға жол беріп, күмісті мойнына тақты. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы.
Талғорғандағы орталық стадионды жөндеу жұмыстары 90% аяқталды. Айдың соңына дейін қайта пайдалануға беріледі. Нысанның қазіргі жай-күйі мен парламент мәжілісінің депутаты Болат Кермбек танысып қайтты. Стадиондағы жөндеу жұмыстарын мердігер мекеме кестеден әбден кешіктірді. Оның себебін компания өкілдері құрылысқа қажетті материалдардың шетелден уақытылы жеткізілмеуі деп ақталды. Ал мәжілісмен әубастан дұрыс қадағалау жасау керек еді дейді. Әйткенмен нысанды жаңғырту шаруалары талапқа сай жүргізілген. Әсіресе доп тебетін алаңдардың жасыл жамылғысы жаңаланды. Көрермен отыратын орындықтар ауыстырылып, комментатор бөлімі салынды. Жарықтандыру жағына да ерекше мән берілген. Енді түнде де доп ойнап жаттығу жиындарын өткізуге болады. Жылдың басында берілу керек болған бұл нысан. Уақытсында жаңа шығыс деп атыр ғой, құрылыс компаниясы. Уақытсында бермеуінен 6 айға кешігіп атыр. Қазір жұмыс 90%-дан астам ғана жасалынған, әлі жасалатын дүниелер бар. Бағанға дейін осы қалалық мәслихаттың депутаттары бұл жерге келіп, мына тең қоғам деген мәселе бар. Инвалидтерге арнайы орындар қарастырылмаған. Жаға жуынатын, кейінетін жерлер әлі толық істелмеген. Сонда мәселелер бар, бірақ құрылыс компаниясы бұны осы бір айдың ішінде ретке келтіреміз деп отыр. Музей уақыт консервісі. Ресейлік жас ақын Соня Шаталова музей атаулыға осындай баға беріпті. Расында да музей мұражай өткен тарихтың таңбасы, танымдық белгісі. Содан да болар, соңғы уақытта рухани орындарға деген қызығушылық артып келеді. Айғақ, Қаратал аудандық тарихи өлкетану музейіне ғана жыл басынан 5300 адам бас сұғыпты. Өлкетану музейлері өңір тарихының таңбасы. Көне шежіресінен бастап, бүгінгі күніне дейінгі тыныс-тірлігі көз алдыңа келеді. Мұндағы титтей жәдігердің таудай маңызы бар. Олар қайта оралмас тарихтың танымдық белгісі. Сондықтан да өскелең буынды осындай музейлерге жиі апару керек деген еді Қасым Жомарт Тоқаев бір сапарында. Қаратал мұражайында президент айтқандай, Қазақ хандығынан бергі тарихтан сыр шертер 350 құнды жәдігер топтастырылған. Бірінші қабатта Қаратал ауданының флорасы мен фаунасы және археологиясына арналған. Екінші қабатта жетісу қазақтарының этнографиясына арналған залымыздан басталады. Қазақ хандығы, Бекен Римова, Қаратал ауданының мақтаныштары, Отан соғысына арналған залдарымыз бар. Музей өткен күзде ашылған, ғимараты ғана жаңарған жоқ. Экспозициялық залдарының мазмұны байытылды. Әрбірі тақырыбына сай, талғаммен безендірілген. Өлке тарихы, флорасы мен фаунасы, тұрғылықты халықтың тұрмыстық заттары, өнері мен мәдениетінен хабар берер дүниелер. Тағы бір салмақты бөлімдері Қаратал ауданынан шыққан тұлғаларға мемлекет және қоғам қайраткерлеріне арналған. Бұл қатарда Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері, белгілі режиссер әрі актер Қанабек Байсейітов, жазушы Кемел Тоқаев, Қазақтың халық әртісі Бекен Римова және басқа да өлке мақтаныштары бар. Ұлы Отан соғысы мен Ауған соғысы ардагерлері туралы мәліметтер жинақталған бұрыштар да тәлімдік, тәрбиелік мәнге ие. Мақтан тұтамын, осындай музей бар екеніне ауылда. Жан жақтан келіп атқан ағайын туысқандар бар, мысалға сырттан келіп жатқан жолдастарым бар, солар музейді көріп рахметін айтып 10 балл дегендей баға беріп жатыр. Жақсы салынған, бәрі заманауи екен, музыкасы бар, бәрі көрнекті деп. Музей заман талабына сай, мультимедиалық цифрлық технологиялармен жабдықталған. Мәселен, сенсорлық панельдер мен сканер арқылы қазақ, орыс, ағылшын тілдеріндегі ақпараттармен кеңірек танысуға болады. Ал аудио дыбыстар арқылы өлке табиғатының музыкалық аспаптарының үнін тыңдауға да мүмкіндік бар. Нысан аумағы да талапқа сай. Бір мезгілде 150 адам қабылдай алады. Қараталдықтар музейлерін мақтан тұтады, қадірін жете сезінеді. Өткенсіз бүгін жоқ. Елдана Серікбайқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Өткен демалыс күні Талдықорғанда Dream City фестивалі өтті. Шараға қатысушылар көкке шар ұшырып, бір-біріне түрлі түсті бояулар мен су шашып, жастар саябағын думанға бөледі. 9000 адам жиналған бұл фестиваль осы жаздың ең ауқымды шарасы ретінде есте қалды. Dream City фестивалі дәстүрге айналған шара 2016 жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Ән мен би, тартысты ойындар, керемет эмоция. Фестиваль осысымен жастарды қызықтырады. Осы жолғысы жастар күніне орай ұйымдастырылып отыр. Ауқымды болуымен ерекшеленді. Жиналғандар аспанға шар ұшырып, артынша бояулар шашып саябақты ертегілер еліне айналдырды. Четыре, три, два,
Алаптап ыстықтан қорғаны үшін жастар бір-біріне су шашып көңіл көтерді. Әбден қызыққа батқан соң бишілердің өнерін тамашалады. Заманауи билердің сан түріне куә болған жас буынды қызықты ойындар да күтіп тұрды. Сайысқа түсіп, жеңімпаз болғандар сыйлықтармен марапатталды. Маған осы болатқан концерт ұнады. Көптеген билер болды, көптеген адамдар биледі. Шара негізінде өте күшті болды. Жақын-жақын эмоциялар сыйлады жастарымызға. Краска шашып ойнадық. Күшті болып тұрды алада. Фестиваль 9000 адамның басын қосты. Алаңда әбден көңіл көтергендер әсіресе бояу шашудан ерекше әсер алғанын айтады. Қызылды жасылды түске боялған жастар суретке түсіп осы сәтті естелікке қалдырды. Нұрай Базархан, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Мемлекет басшысы қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовты қабылдады. Қарулы күштерінің жоғары бас қолбасшысына қорғаныс ведомствосының биылғы бірінші жарты жылдықта атқарған жұмыстары туралы баяндалды. Министр халықаралық оқу-жаттығу жиындарының нәтижелері жауынгерлік дайындыққа жаңа әдістер енгізу жөнінде мәлімет берді. Кездесу соңында жоғары бас қолбасшы қорғаныс министріне Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әлеуетін одан әрі дамытуға бағытталған бірқатар тапсырма берді. Ел ішіндегі басқа да маңызды ақпараттар алдағы топтамада. Жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың агенттігі Қайрат Сатыбалдының үстінен ашылған қылмыстық іс аясында Сатыбалдының мемлекетке қайтарған активтерін санамалап көрсетті. 2022 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін Қайрат Сатыбалды ұлы және онымен байланысты тұлғалардан мемлекетке заңсыз сатып алынған 732,8 миллиард теңге немесе 1,6 миллиард ақш доллардан астам сомаға пара-пар мүліктік активтер және қаражат қайтарылды. Оның ішінде 661,5 миллион ақш доллары шетелде табылды. Олар қысқа мерзімде Қазақстанға қайтарылды делінген хабарламада. Қайтарылған активтер арасында әкімшілік ғимараттар, өте сирек кездесетін зергерлік бұйымдар, люкс үйлер мен пәтерлер, көлік компания акциялары қаражат бар. Назарбаев зияткерлік мектептерінің жұмысында көптеген заң бұзушылық анықталды. Бұл туралы Қазақстанның жоғарғы аудиторлық палатасы 3 жыл ішінде білім ошақтары 16,4 миллиард теңге көлеміндегі қаражатты игермеген, ал банк шоттарында жыл сайын 27-ден 25 миллиард теңгеге дейін мөлшерде қаржы қалдықтары жинақталған. Ұлытау облысының бюджеті көлеміндегі қаражат осы 5 жылдан аз уақыт ішінде Назарбаев зияткерлік мектептеріне бөлінген. Оның ішінде 22 миллиард теңгеден астам қаражат тәжірибені ратуға қаралған. Статистиканы қалай қарасақта өкінішке қарай айтарлықтай өзгеріс жоқ. Оның үстіне бұл тіпті мемлекеттік жоспарлау жүйесі шеңберінде де қамтылған, деді палата төрағасы Әлихан Смайылов. Білім беру ұйымының баспасөз қызметі осыған қатысты түсініктеме берді. Анықтаған кемшіліктердің басым бөлігі рәсімдік сипатта және қаржы шаруашылық пен ұйымдастырушылық жұмыстарына қатысты. Ол мектептердегі оқу процесіне әсер етпейді, делінген хабарламада. 1 қыркүйектен бастап электр бағасы өспек. Энергетика министрлігі электр энергиясына жаңа шекті тарифтерін бекітуді ұсынды. Ведомство бұл өзгеріс жарық өндеуге арналған базалық шығындардың, атап айтқанда отынға, жолақыға және жөндеу жұмыстарына арналған шығындардың ұлғаюымен байланысты екенін түсіндірді. Құжат жобасы ашық нормативтік құқықтық акт сайтына шығарылды. 2024 жылдың 23 тамызына дейін жария талқыланады және ол қабылданған жағдайда бұйрық осы жылдың 1 қыркүйегінен бастап қолданысқа енгізіледі. Ел жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Мұхит Тоқтасын, Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы. Енді әлемде болып жатқан маңызды оқиғалардан да құлағдар болыңыздар. Эфирде жаһан жаңалықтары. Хамастың жаңа басшысы Израильмен бітімге келгісі келеді. Бұл туралы CNN жазды. Хамас қозғалысы саяси бюросының бұрынғы басшысы Исмаил Хания өлтіргеннен кейін оның орнына сайланған Яхия Синвар Мысыр мен Катардың арашашылары арқылы Израильге бейбітшілікті қалайтын жеткізді. Бірақ Израиль қауіпсіздік шенеуніктері коалициядағы кейбір оңшыл министрлердің қарсылығын ескере отырып Нетаньяхудың мақұлдануына күмәнмен қарайды. Қаржы министрі Бецалел Смотрич келісімге қарсылық білдіргендердің бірі болып, оны жеңіліс деп атады. Қауіпсіздік министрі Итамар Бен-Гвир де қарсылық білдірген.
Австралияның оңтүстігінде Квинсленд штатына 2 метрлік тікұшақ қонақ үйдің шатырына соғылып, ұшқыш мерт болды, тағы 2 адам жарақат алды. Бұл туралы жергілікті бақ өкілдері мен полиция хабарлады. Құқық қорғау орындарының мәлімдеуінше, оқиға орнында мерт болған тек ұшқыш қана. Тікұшақ құлаған соң қонақ үйден өрт шығып, адамдар эвакуацияланды. Полиция Гернестің жағалауындағы Double Tree by Hilton қонақ үйінің маңында төтенше жағдай жариялап, 400 адамға дейін эвакуацияланды деп хабарлады ABC News телеарнасы. Тікұшақ 80 жастағы ер адам мен 70 жастағы әйел түтінге улануына байланысты Кернс қаласының ауруханасына жеткізілді. Афини маңында орман өрті үдеп кетті. Қызыл жалынның биіктігі 25 метрден аса, түтін Афинаға дейін жеткен. Бірнеше ауыл мен қала тұрғындары эвакуацияланды. Метеорологтар Эгей теңізіне демалыс күндері болған құрғақшылық пен қатты жел бірнеше минут ішіндегі кішкентай өртті үлкен өрткен айналдыру мүмкін деп ескерткен. Дегенмен жаппай өрттің шығу себебі әлі белгісіз. Елдегі азаматтық қорғаныс қызметі өкілдерінің айтуынша, алдағы күндері жағдай аса қауіпті болады. Грек үкіметі 11 тамызда Афини іргесіндегі тарихи марафон қаласын дала өрті қаупы жоғары болғандықтан эвакуациялауға бұйрық берді. 30 мыңнан астам тұрғын теңіз жағалауындағы Ниамарки қаласына эвакуацияланды деп хабарлады өрт сөндіру қызметі. Топтаманы ғаламтұр ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, жетісу арнасы. Неге дәл мен басқа емес? Бұл Талдықорғандық Олжас Құлжабековтің өлең жолдары. Бозбала көп ұзамай қапшағайда батып бара жатқан баланы құтқарып, өзі мерт болған еді. Қайғылы оқиға бір әулетті үкілеген үмітінен айырды. Биыл Олжастың көзсіз ерлігіне 16 жыл толды. Тамыз сайын талдықорғандықтар Олжасты еске алып тұрады. Биыл да қоғам белсендісі Ғазиз Аманжолының бастаған бір топ тілші Бейбіт күннің батырларының рухын ұлықтап қайтты. Ерлік жасайым деп ойлаған жоқ, ол жаңағы баланы құтқарсам деп соған ұмтылған ғой. Соны енді осындай жазым болды. Тас түскен жеріне ауыр. Серік Құлжабековтың жан жарасын жылдар жазалмады. Бетіндегі әжімде жалғыз ұлына деген сағыныштың, күлксіз күндердің, ұйқысыз түндердің ізіндей. 2006 жылы 9 тамызда Олжас достарымен шомылуға кеткен, сол сапардан қайтпады, мәңгілікке аттанды. Өзгенің баласын құтқарды, өз өмірін тәрк етті. 16 жылдан бері қара шаңырағында Құран үзілген жоқ. Оныншы сыныпта жаңағы американский программа дейді, соған қатысып, өзі жаңағы Америкаға грант дейді ғой, соны ұтып алып, Америкаға барып, мектептен кейін бір жыл оқып келді. Бір жыл оқып келген соң жаңағы Алматы университетіне түсіп, өзі жаңағы платный емес грант дейді, соған оқуға түсіп, екінші курсты бітіріп, сол жаңағы достарымен Қапшағайға демалуға барған кезде осындай жағдай болып, жаңағы бір қатты толқын болған, баланы құтқарды, өзі кетіп қалды. Олжас қаладағы нөмір 12 мектептің түлегі. 2005 жылы өздік аяқтап, болашақ көшбасшылармен алмасу халықаралық бағдарламасы аясында ақшта білім алады. Келе Алматы Еуразиялық университетінде білімін жалғастырады. Ол болашақ экономист еді. Жалындаған 20 жасында қыршынынан қиылды. Ол бала күнінен ерекше қайырымды, жақсылыққа жаны құштар бала еді, дейді ұстазы. Воспитанный, аккуратный. Олжас тумасынан ерекше бала еді, ақылына көркі сай, сымға тартылғандай сымбатты еді ғой. Ал білім құмарлығы жеке әңгіме. Әттең ерте үзілді. Қазір мектепте Олжастың батырлық бұрышы бар. Мектептің әр оқушысы оның есімін, ерлігін жақсы біледі. Ерлік еленуімен тағылымды. Олжас Құлжабековтың ерлігі лайықты бағаланды. 2009 жылы президент жарлығымен ерен ерлігі үшін медалімен марапатталды. Талдықорғандағы жаңа бір көшеге Олжас Құлжабековтың есімі берілді. Оған белсендісі журналист Сандуғаш Дүйсенованың ұйытқы болуымен Жетісудың жеті батыры жобасы аясында әкесіне жанған жұлдыз номинациясы табыс етілді. Оқушылар арасында футболдан турнир өтті. Бүгінде еске алу шараларына Ғазиз Аманжолұлы бастамашы болып жүр. Түпкі мақсаты ел күнтізбесінде бейбіт күннің батырларын еске алу күнін белгілету. Мемлекеттік күнтізбесінде бейбіт күн батырларын еске алу күнін енгізсе дұрыс болар деп ойлаймын. Себебі біздің қаншама Олжас секілді марқұм батырларымыз бар, арамызда жүрген қаншама батырларымыз бар. Елімізде құтқарушылар күні деген ресми мереке бар, кәсіби мереке, бірақ ол мереке құтқарушылар жаңағы ЧС мамандарының мерекесі болып табылады. Ал менің ұсынысым осындай арамызда жүрген қарапайым азаматтардың ерлігін ескеру, оларға құрмет көрсету болып табылады негізі. Ерлік елге мұра. Олжастай бейбіт күннің батырлары көп емес, ерліктер ешқашан ұмытылмайды. Ерлікті дәріптеуге бағытталған қоғам белсендісінің бастамасы қолдау тапса, кейінгі жас буын батырларды танып білуге сеп болар еді. Мұрат Мұқашұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған қаласынан. Та
талдықорғанда жел аяқтар үшін үлкен спорт мерекесіне айналған қазақ марафоны өтті. Аталған жүгіру жарысы осыған дейін Семей мен Қонаев қаласында ұйымдастырылған. Жетісудың бас қаласында өткен марафонға әуесқой және кәсіпқой спортшылар да бақсынады. Олардың арасында 80-нен асқан қария да бар. Қазақ марафоны жүгіруді жаны сүйетін жандардың басын қосты. Таңғы 6:30 таза ауа, спортшылардың көңілдері көтеріңкі. Олар 21, 10 және 5 шақырымды бағындыру тиіс. Ал балалардың жүгіріп өтетін қашықтығы 2 шақырым. Марафоншыларға қолдау білдіруге қаланың әкімі де келген. Спорт деген мынау адамның біріншіден мынау денсаулығы, екіншіден мынау жеңіске деген жігерлігін ұмтылдырады алдыға. Сондықтан мынау Талдықорған қаласына біз деген мынау және өздеріңіз білесіздер, биыл 42-те біздің Талдықорғанға 80 жылдық болады. Сол 80 жылдық Талдықорған туған күніне орай осындай үлкен марафон өткізіп отырмыз. Бұл марафон енді жылда болады деп отырмыз. Марафонға жасы 80-ден асқан қария да қатысты. Ақсақалдардың спортқа деген сүйіспеншілігі көбінің шабытын оятқандай. Мәре сызығына бірінші болып жетуге аянып қалмады. Жетісу өлкесінен бөлек Абай, Ақтөбе, Алматы, Шығыс Қазақстан облыстарынан спортшылары да келіп қатысты. Алматылық Бақытжан Сапаров жүгіру десе, ішкен асын жерге қоятын марафоншылардың бірі. Бес баланың әкесі балаларына үлгі көрсетуді мақсат тұтқан. Алматы қаласынан келгенбіз, арнайы осы қазақ марафонға жүгіруге. Бүгін 10 километр жүгіреміз, әйелім екеуміз. Бұл енді бүкіл Қазақстан бойынша барлық марафондарға қатысып, яғни бір мақсат жасаған. Мен өзім көп балалы әкемін, яғни 5 балам бар. Бесеуі де енді бәрі спортшы. Енді өзім де осы балаларымға үлгі болу үшін өзім де спортпен айналысып жүргенмін. Бұқаралық шараға мыңға жуық адам қатысты. Жарысқа қатысушылар бір серігіп қалғандарын айтады. Бәсеке соңында барлығы естелік медальдармен марапатталды. Алғашқы үштікке ақшалай сыйақы табысталды. Марафон бұл негізі эмоция береді. Өте қатты эмоция береді мына жүгірген. Қанша жүгірмесеңіз 2 шақырым, 5 шақырым, 10 шақырым. Мына финишқа келгенге мәреге келгенде мына эмоцияларыңыз. Ешкімге айтамайсың, сөзбен айтамайсың. Тек қана қатысып, көру керек. Келесі қазақ марафоны 25 тамыз күні Тараз қаласында өтеді. Ұйымдастырушылар жыл соңына дейін осындай ауқымды 5 шара өткізуді жоспарлап отыр. Нұржан Қасаболатов, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу арнасы. Дәл осындай марафон Көксу ауданында да өтті, бірақ қатысушылар жазықтағы қашықтықта емес, тауға көтерілуден жарысқа түсті. 250 адам биіктігі теңіз деңгейінен 2551 метр болатын Шаған тауын бағындыруға ұмтылды. Шаған тау марафоны 2024 шарасы жастар күніне орай ұйымдастырылып отыр. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен жүгіруді жақсы көретін тұрғындар жиналған. 18 жастан асқандарға ғана рұқсат етілген жүгіру додасындағы бағындырар меже 6 және 13 шақырым. Қаладағы бәсекеден таулы жердегі сәлде қайда қиын. Бірде еңіске, бірде өрге қарай жүгіру керек. Бірақ сабауы мен тыныстаған спортшылар көтеріңкі көңілгеймен тау шыңына бет алды. Соңында межені бағындырған әрбір адамға арнайы медаль мен естелік сыйлықтар табысталды. Алдыңғы үштік қаржылай сыйлыққа ие болды. Жүгіру емес, просто жүріп өткеніңіз қандай мәртебе. Адамның мына тынысы ашылып, мына өкпеміздің ашқанға бір қуанасыз. Қазақстанның бірінші дүркін чемпионымын, жеңіл атлетикадан және де Азия чемпионатының күміс жүлдегерімін. Біз осы Шаған марафонына 6 шақырымға командамен келген болатынбыз. 6 шақырымды жеңіп алдым. Жарыс керемет өтті. Мені таңғалдырғаны Шағанның таза ауасы. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жетісу арнасы қосулы болсын.